Сәлеметсіздер ме, құрметті достар? Менің арнама қош келдіңіздер. Мен Фарида, дәрігермін. Бүгін мен сіздермен өте маңызды, тіпті өміріміздің сапасын түбегейлі өзгертетін тақырыпты қозғағым келіп тұр. Күнделікті дәрігерлік тәжірибемде мен мынадай қызық жайтты байқаймын. Біз денсаулығымызды түзеу үшін ең қымбат дәрі-дәрмектерді іздейміз. Дәрумендер ішеміз, спортпен шұғылданамыз. Бірақ өз ағзамыздың ең негізгі биологиялық заңдылықтарын ескермей үлкен қателік жібереміз. Көбіңізден жиі естимін: доктор, неге мен таңертең тұрғанда шаршап оянамын? Неге тез қартайып бара жатқандаймын? Неге энергиям жетпейді деп? Шын мәнінде мәселе өте қарапайым болуы мүмкін. Біздің ағзамыз түнде өзін-өзі ремонттайтын, жасушаларды жаңартатын таңғажайып механизм. Ал сіз кешкі аста ауыр тамақтарды жеу арқылы бұл ремонт процесін тоқтатып тастайсыз. Ағзаңыз түнде демалудың орнына ас қорытумен күресуге мәжбүр болады. Нәтижесінде таңертеңгі сергектіктің жоғалуы, терінің реңінің өзгеруі және созылмалы шаршау. Бүгінгі видеода біз не туралы сөйлесеміз? Мен сіздерге ғылыми тұрғыдан дәлелденген ұзақ әрі бақытты өмір сүрудің ең тиімді жолдарын айтамын. Біз кешкі мәзірден біржолата алып тастау керек 4 қауіпті өнімді талдаймыз. Бұл тек тыйым салу емес, бұл сіздің энергияңызды қалпына келтірудің, жастығыңызды сақтаудың қарапайым жолы. Видеоның соңында мен сіздерге кешкі асқа қатысты дәрігер ретінде өзім қолданатын ең маңызды лайфхагымды айтамын. Егер таңертең сергек оянып, өзіңізді жеңіл сезінгіңіз келсе және ұзақ өмір сүрудің сырын білгіңіз келсе, бұл видеоны соңына дейін көріңіз, өйткені мұндағы ақпарат сіздің күнделікті әдетіңізді өзгертіп, денсаулығыңызға жаңа дем береді. Және де 60 жастан асқан көрермендерден жиі сұрақтар келеді. Дәрігер, жас ұлғайған сайын не жесек те ішіміз ауырады. Доктор, жас ұлғайған сайын не жесек те ішіміз ауырады, ұйқымыз қашады, не істеу керек? 60 жаста ағзамыз бізден аяулы қарым-қатынасты талап етеді. Бұл жаста біз тек тойып жеуді емес, денсаулықты сақтауды бірінші орынға қоюымыз керек. Тәжірибелік кеңестер: кешкі аштықты қалай жеңуге болады? Көпшілігіңіз: доктор, бірақ мен кешке қатты ашығамын ғой, яғни қарным ашады, дейтін шығарсыздар. Бұл қалыпты жағдай, бірақ оны дұрыс шешу керек. Біріншіден, су немесе шай. Көбіне миымыз шөлдегенді аштық деп қате түсінеді. Бір стақан жылы су немесе шөп шайы, яғни ромашка, жалбыз, аштық сезімін басады. Екінші, протеиндік жеңілдік. Егер шыдай алмасаңыз, аз ғана мөлшердегі майсыз сүзбе немесе бір кесе айран ішіңіз. Бұл асқазанды ауыртпайды. Үшінші, ереже: кешкі асты ұйықтар алдында кемінде 3 сағат бұрын ішіңіз. Бұл автофагия, жасушалардың өзін-өзі тазартуы процесін іске қосады. Бұл процестің өмірді ұзартатыны ғылыми дәлелденген. Енді мен сіздерге қауіпті 4-тік жайлы айтамын. Ең қауіпті тағамдар. Біріншісі қуырылған және майлы тағамдар. Жүрек пен бауырдың жауы, яғни фастфуд, майға қуырылған ет немесе ауыр соустар. Неге бұлар қауіпті? Біздің бауырымыз түнде жасушаларды тазартуы керек. Ал майлы тағамды қорыту үшін бауыр мен өт жолдарына шамадан тыс күш түседі. Салдары: ұйқы кезінде асқазан тынышталмайды. Бұл асқазан ішек жолдарының спазмына және таңертеңгі ауырлыққа алып келеді. Ұзақ мерзімде бұл холестериннің көбеюіне және қан тамырларының қатаюына себепкер болады. Екіншісі, тәттілер мен ақ ұн өнімдері, инсулиннің секіруі. Торт, печенье немесе тәтті сусындар – бұл таза глюкоза. Кешкісін оны жегенде қандағы қант деңгейі күрт секіреді. Ағза бұны май қоры ретінде сақтай бастайды. Салдары: инсулиннің жоғарылауы ұйқы гормоны мелатониннің өндірілуіне кедергі келтіреді. Осының салдарынан сіз терең ұйқыға кете алмайсыз. Түнде жиі оянасыз немесе таңертең өзіңізді сынғандай сезінесіз. Үшіншісі, қызыл ет, ауыр ақуыз. Сиыр, қой немесе жылқы еті пайдалы, бірақ оның қорытылуына ағзаның 4-6 сағаты кетеді. Салдары: егер сіз кешкі 8-де ет жесеңіз, асқазаныңыз түн ортасына дейін жұмыс істеп тұр.
ағза түнгі демалыс орнына ас қорыту фабрикасына айналады. Бұл ерте қартаюдың және метаболизмнің баяулауының тура жолы. Төртіншісі тұзды тағамдар мен консервілер. Лимфаның ісінуі. Чипсы, шұжық, тұздалған қиярлар, тұз ағзада суды ұстап қалады. Салдары таңертең айнаға қарағанда бетіңіздің, көзіңіздің ісіп тұрғанын байқайсыз. Бұл тек сыртқы түріңіз емес, бұл бүйрегіңіздің қатты жүктемемен жұмыс істегенін білдіреді. Жүрек қан тамыр жүйесі үшін бұл өте қауіпті. 60 жастан асқан кезде ағзамыздың талаптары да өзгереді. Кешкі асты тек жеңіл ету жеткіліксіз, оны пайдалы етудің да өз сырлары бар. Міне менің дәрігерлік тәжірибемнен сіздерге арналған тағы 4 маңызды кеңесім. Бірінші, түнде оянбау үшін су ішу режимі. Көптеген емделушілерім түнде жиі оянамын деп шағымданады. Мұның басты себебі кешкі уақытта көп сұйықтық ішу. Ұйықтар алдында 1,5-2 сағат бұрын су ішуді азайтыңыз. Бұл сіздің бүйрегіңізге демалыс береді және түнде тыныш ұйықтауға көмектеседі. Екінші, тағамның температурасы. Жылы ас жаныңа қас емес. 60 жастан кейін асқазан сөлінің бөлінуі бәсеңдейді. Сондықтан суық тағамдарды емес, аздап жылытылған, буға піскен көкөністерді немесе жылы сорпаларды таңдаңыз. Жылы тамақ асқазанның түйілуін болдырмайды және тез қорытылады. Үшінші, магний тыныш ұйқының кілті. 60 жаста жүйке жүйесін тыныштандыру өте маңызды. Кешкі асыңызға магнийге бай өнімдерден аз ғана мөлшерде қосыңыз. Мысалы, сұлы жармасы, яғни овсянка, бадам жаңғағы 2-3 данасы жетерлік, немесе жасыл жапырақты көкөністер. Бұл бұлшықеттерді босаңсытып, ұйқының терең болуына көмектеседі. Төртіншісі, дәрі-дәрмектермен үйлесімділік. Егер сіз қан қысымына немесе басқа ауруларға дәрі ішсеңіз, кешкі асқа мұқият болыңыз. Мысалы, кейбір дәрілерді грейпфрутпен немесе сүт өнімдерімен бірге ішуге болмайды. Әрқашан дәрі ішетін уақытыңыз бен тамақтанатын уақытыңызды бөлектеңіз. Ұзақ өмір сүрудің сиқырлы дәрісі, сиқырлы таблеткасы жоқ. Бірақ ғылым мен дәрігерлік тәжірибе маған бір нәрсені анық көрсетті. Біздің өміріміздің ұзақтығы мен сапасы ол біздің қолымызда. Біріншіден, тамақтану. Біз не жесек, содан тұрамыз. Ұзақ өмір сүретін халықтардың ортақ қасиеті олар асқазанды тыңдайды. Тамақты асықпай, жақсылап, шайнап жеу. Өңделген тағамдардан, фастфуд, шұжық, тәтті тоқаштардан бас тартып, маусымдық көкөністер, ақуыз, балық, бұршақ дақылдары және пайдалы майларға, жаңғақтар, зәйтүн майына басымдық беру. Ашқарақтық ұзақ өмірдің дұшпаны. 80% тоқтық сезімімен дастарханнан тұру керек. Екіншісі, қозғалыс, өмірдің энергиясы. Жаттығу залына бару міндетті емес, бірақ күніне кемінде 30 минут жаяу жүру өмірлік қажеттілік. Қозғалыс жүрек қан тамыр жүйесін нығайтады, буындарды майлайды және қандағы қан деңгейін реттейді. Көлікке немесе лифтке тәуелді болмаңыз, баспалдақпен көтеріліңіз, таза ауада серуендеңіз. 60 жастан асқан жандар үшін бұл ең тиімді дәрі. Созылмалы стресс ағзаны іштен жейтін тот. Кортизол, стресс гормоны деңгейі жоғары болса, ағзаның қалпына келу процестері тоқтайды. Медитация, жақын адамдармен сөйлесу, сүйікті ісіңізбен айналысу, ұйқы алдында гаджеттерден алыстап, ойыңызды тынықтыру, жүйке жүйесіне берілген ең үлкен сый. Және төртіншісі, ұйқы және қалпына келу. Ұйқы ағзаның техникалық қызмет көрсету уақыты. Түнде қараңғы бөлмеде кемінде 7-8 сағат ұйықтау. Терең ұйқы кезінде ағзада автофагия процесі жүреді, яғни жасушаларды тазарту деген мағынаны білдіреді. Бұл кәрілікпен күресудің ең қуатты ғылыми механизмі. Достармен, отбасымен, қоғаммен тығыз қарым-қатынаста болатын адамдар ұзақ өмір сүреді. Күлкі, жақсы әңгіме және өзіңді қажетті сезіну дофамин мен окситоцин гормондарын бөліп, денсаулықты нығайтады. Құрметті достар, видеоны соңына дейін көріп, менімен бірге денсаулыққа қарай маңызды қадам жасағандарыңызға алғысым шексіз. Есіңізде болсын, ұзақ әрі бақытты өмір бұл қандай да бір сиқырлы дәрі емес, бұл әр күні өз-өзіңізге жасаған кішкене ғана, бірақ маңызды таңдауыңыз. Бүгіннен бастап кешкі ас мәзіріңізді реттеп, ағзаңызға демалыс беруді әдетке айналдырыңыз. Сіз өз денсаулығыңыздың бас дәрігерісіз.
Егер бұл кеңестер сізге пайдалы болса, лайк басып, жақындарыңызбен бөлісіп қойыңыздар. Мүмкін бұл ақпарат дәл қазір біреуге өте қажет шығар. Ал алдағы уақытта тағы қандай денсаулық тақырыптарын талқылағанымызды қалайсыздар? Пікірге жаза кетіңіздер. Барлығын оқимын және сұрақтарыңызға міндетті түрде жауап беремін. Өздеріңізді және жақындарыңызды күтіңіздер. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.